Өкініш, кеш оянған махаббат. Әр кеште терезенің алдына тұрып, табиғаттың күнді ұясына қалай батырарын тамашалап, қызара батқан әр кешті әлдене кереметке теңеп, жаратушының құдіретіне тамсанып тұрамын. Қаланың түні қоюлана түсіп, бірте-бірте жарықсыз қалған бұрыштар, қойнындағының барлығын өзгелерден жасырғандай қараңғылана түседі. Көшелер көркем жарықтармен көмкеріліп, әдемілікке бет ала бастайды. Жанып өшкен жарықтар, ағылған көліктер, асыққан адамдар, осының барлығы әлемдері тіршіліктің тоқтамас тынысы екенін дәлелдеп тұрады. Осы бір көріністер әр кеште қайталанып жатса да, сол әр кеште құдды бір қонағымдай, өз үйімнің босағасынан аттап келе жатқан сияқты қарсы аламын-ау. Осы бірер сағатта өткенімді саралап, жауапсыз қалған сұрақтарыма жауап табуға тырысамын. Жауап тапсам да қанағаттана алмаймын. Барлық сұрақтардың жауабын өзіме ұнамды етіп алғым келеді. Бірақ айналамда өмір заңдылығы да, табиғат та менікімен келіспейтін сияқты. Ауыр бір күрсінемін, өкінемін. Биылғы сабағымды ойдағыдай аяқтап, демалуға, сағынып қалаға, бауырларымның қасына болып, ата-анама еркелеп жатуға ауылға келдім. Шіркін, ауылымның ауасы-ай. Ерекшесің ғой. Бала күнімде мән бермеуші едім, қазір қомағайлана жұтамын. Алматы әсем қала, ойын-сауығы, көшелері, жарық шамдары, бейне бір адам қолымен жасалған жұмақ дерсің. Алайда туған жердің, ауылдың бір қасиеті сол ауаға тартып тұратын бір тылсым күші тағы бар. Тау-тасы, өзені, жасыл желегі, ештеңеге айырбастай алмайсың. Осы бір кереметтерге тамсанып, құмарым қанбай, сағынышым басылмай жүрген кез. Осы бір керемет кездердің шырқын бұзған оқиға әлі күнге дейін ойымды сан-саққа жібереді. Өкінішімнің де себебі осы еді. Қазанға ет салынып, сорпасы қайнап, иісі мұрын жарардай болып жатыр. Кешқұрым қонақтар келеді деп абыр-сабыр болып жатқан едік. Қыз баласы дегенім болмаса, кейбір жұмысқа онша қырым жоқ. Қанша дегенмен жеңгем тындырып жүр барлық жұмысты. Жеңгем өте пысық жан еді. Қолынан келмейтіні жоқ. Анша-мұнша кісіні өзі күтіп шығарып салып жүре беретін еді. Тіл байлығы да аспандағыны арбап, жердегіні жалмауға жететін. Келбеті келіспей қалғаны болмаса. Сондықтан болар, үлкендер жағы пұшық, пысық келін деп атайтын. Өзі де намыстанбай, арсыздана бір күліп қойып жүре беретін. Сол пұшық жеңгемнің қасында барып кел шауып келіне жарап жүре бердім. Бір кезде жеңгем: «Ботакөз, сен дүкеннен кеспе алып келмесең болмас. Қамыр жайып үлгермейтін сияқтымыз», деді. Көздерім ботаның көздеріндей мөлдіреп тұратын болған соң, жеңгем мені солай атайтын. Негізгі есімім басқа. Жалпы қонақ күтудің байыбына бара бермеген соң, айтқанына көне бересің. Сүйретпемді аяққа іле салып, көшенің басына беттеп кете бардым. Негізі дүкен біздің үйден едәуір қашықтау еді. Үйден шыға, қалта телефонымды алып, сүйіктіме телефон соқтым. Жалпы тұтқаны алуы қиын еді. Бұл жолы да солай бірнеше гуілден соң барып, бірақ алды. Айтар сылтауы көп. Қол тимей жатыр еді, телефоным қуатта тұр еді. Көлігімде қалып кетті, дыбыссыз болып қалыпты деген сияқты. Сондықтан ол туралы сұрақ қоюды қойғанмын. Бірден хал сұрасып, әдемі сөздермен сағынышымызды сипаттауға кірісіп кеттік. Бірде күліп, бірде еркелеп дүкенге де тез жетіп қалдым. Дүкеннен шыққан соң қайта хабарласатынымды айтып тұтқаны қойдым. Дүкен алдындағы қымбат көлікке көзім бірден түсті. Әдетте бұндай қымбат көліктер біздің жақта сирек көрінетін. Қысқа ойланып, аса мән бермедім. Дүкен ішіне кірсем, 3-4 жас бала жөн сұрасып тұр екен. Шамасы көлік осылардан болды-ау деп тағы қысқа ойландым. Сатушы әпке мені көре салып: «Нұрсұлу, мына жігіттер сендердің үйлеріңді іздеп жүр екен. Жақсы болды ғой келгенің, қалай түсіндірерімді білмей тұр едім», деп күлімдеп қоя салды.
Бұндайды күтпеген соң ба таңырқап қалдым. Не айтарымды білмей, үнсіз келісе салғандай болдым. Ішімде бірақ сұрақ туындап жатыр. Кім екен бұлар? Әлгі қонақ па? Жоқ, оларды анамның құрбылары деп еді ғой. Сонда кім? Ойым кімге теңерін білмей жатқанда, сіз кімі боласыз Гүлім апайдың деген сұрағы бөліп жіберді. Есеңгіреп барып, қызымын, дедім. Олар да артық сұрақ қойған жоқ, іздегенін тапқанда бірінен соң бірі сыртқа шығып кетті. Кеспемді алып мен де арттарынан шықтым. Сыртта көліктің жанында топырлап тұр екен. Мені көріп, жүріңіз, біз сіздің үйіңізді іздеп келіп едік, сіздің үйіңізге баратын едік. Бізбен жетіп қалыңыз, деді бір орта бойлы жігіт. Ойымда ештеңе жоқ. Көліктің арт жағына отыра кеттім. Ойлаған олжалары оңай түсті, білемін. Рөлде отырған жігіт ештеңе сұрамастан көлікті орнынан жұлқи қозғады. Алғашында көшенің басымен шамалы жүрген соң кері бұрылып жылдамдығын арттыра түсті. Бірден ойыма алып қашу түсті. Жалтақтап жан-жағыма қарадым. Алдын ала біліп алған жоспар ғой. Міз бақпайды ешқайсы. Тек алдындағы жігіт түрінде өзгеріс бар ма дегендей орнынан теріс айналып маған бажырая қарады. Қалғандары да маған тесіле түсті. Тілім енді келгендей, сіздер қайда барасыздар? Менің үйім ол жақта емес, дедім. Сол жағымдағы жігіт мысқылдай. Енді сол жақта болады, деді. Ойым орынды екен. Содан соң оң жағымдағы жігіт Нұрсұлу, мен сізді алып қашып барамын, осылай болғанына айып етпеңіз. Сіз маған ұнайсыз, есімім Сәбит, деді ешқандай сыр білдірместен. Не айтарымды білмей, есеңгіреп барамын. Айналып тұмандап кеткендей сияқты. Айтылған сөзге жауап таба алмаймын. Қалай айтсам да орын болады деп ойлап отырмын. Не айтарымды білмей есеңгіреп барамын. Айналам тұманданып кеткен сияқты. Айтылған сөзге жауап таба алмаймын. Қалай айтсам да орынды болар ма екен деп ойланып отырмын. Бір ғұмыр кеткендей, бірақ қас-қағым сәт, бәлкім ойын шығар дегендей, айналама Сәбитке бір қарап қоямын. Жоқ, олай емес сияқты. Есім енді кіре бастады. Мен ол жігітті бұрын-соңды көрген емеспін. Мені қайдан таниды? Кенет айқайлап жібердім. Естерің дұрыс па? Сендер кімсіңдер? Алып қашқан несі? Өле алмай жүрсіңдер ме? Бұл кездер есімде толық қалмапты. Тек жылаймын, ышқынамын, жалынамын, айқайлаймын. Бірақ оған кім көнсін? Көрші ауылдың бір үйіне осылай келдік. Келе сала орамал алып жүгіріп жатыр. Шашуларын шашып, енді бірі құдды өз аяғымен келгендей маңдайымнан сүюге тырысып жатыр. Ышқынып, ұрсысып, итеріп, жан-жағымды жайпап келемін. Басқалар үшін қуаныш, бәрі келінді көргісі келіп жатыр. Ал мен үшін қайғы. Қайда келдім мен? Апарып тастаңдар деп зар илеп жатырмын. Естіп жатқан ешкім жоқ. Басу айтып жатыр. Осылай бірнеше уақыт өтті. Жылай-жылай әлсіреп қалыппын. Жаймен ғана ыңылдап жалынып отырмын. Жіберіңдерші деп. Мен шаршасам да басқалар тың секілді. Айналамда әлі басу айтып жыбырлап жүр. Бір кезде әлгі өзін Сәбит деп таныстырған жігіт есіктен кіріп келді. Келді де ымдап барлығын сыртқа шығарып жіберді. Ішінен есікті іліп алып қасыма келіп отырды. Ойы бір жағына қарай қырланып барады. Үстімнен тарпа бас салатын секілді. Үрке қараймын. Аянышты жанарыма көзін бір қадап, Нұрсұлу, сенің осылай отырғаныңа бірнеше сағат болды. Үй ішіңізге хабар бердік, әне-міне келіп қалар қуғыншылар да. Бірақ бір шешімге келмес бұрын айтарым бар, деді. Сөйлегеннен пайда жоқ, сөйлеуге шамам да жоқ, үнсіз отырмын. Сәл үнсіздіктен соң сөзін жалғастырды. Нұрсұлу, білемін, күтпедіңіз бұндайды. Есеңгіреп отырсыз, бірақ ойланыңыз, бұл түс емес. Расында мен сізді алып қаштым. Иә, сіз мені танымайсыз, мен де сізді көрген емеспін, тек суреттен болмаса. Мен сіздің анаңызбен бір жерде жұмыс істеймін, жақында келгенмін. Есімім Сәбит. Мен сізді танымасам да анаңызды жақсы танимын. Ол кісіні мен әйел адам ретінде қатты бағалаймын, сыйлаймын, мойындаймын. Қазақта анасына қарап қызын ал дейді. Сондықтан осы байламға келдім. Анасы сондай, қызы да сондай деп ойлаймын. Мен де жаман адам емес сияқтымын, деді ол сәл жымиып. Әйтеуір ел сыйлап жүр ғой.
Анаңыз да білетін шығар, жұмыста да ортама сыйлымын. Тек осылай істемеуім керек еді, бірақ аяқ асты осылай болды. Мен сіздің алдыңызда кінәлімін, осылай істегенім үшін. Бірақ бәрібір соңғы нүктесін қоятын өзіңізсіз. Мен сізді осында зорлап алып қала алмаймын, бірақ қалсаңыз уәде беремін. Аллам аман қылса, мен сізді қор қылмаймын. Ешқашан да өкіндірмеймін. Айтарым осы ғана. Қалғанын өзіңіз біліңіз, деді әңгімесін аяқтаған болып. Менің сүйгенім бар, дедім, одан әрі сөйлеуге шамам келмеді. Шамалы үнсіз отырып, меніңше қыз баласы сүю үшін жаралмаған, сүйікті болу үшін жаралған, білесіз бе? Дей беріп еді, ышқынып барып, ол да мені сүйеді, деп сөзін бөліп жібердім. Біз ұзақ үнсіз отырып қалдық. Сол үнсіз кезде ол маған аса жаман жігіт емес сияқты көрінді. Сыпайы, зілі жоқ, салмақты, сабырлы, ойындағысын айтады, ойланып айтады. Шамасы, жұмысында оны сол үшін де сыйлайтын шығар. Осылай ол туралы жақсы ойланып келе жатып, кенеттен, егер анамды сыйласаңыз, маған неге бұлай еттіңіз? Мен сол сен сыйлаған әйелдің әлпештеген қызымын ғой, деп ойсыз сұрақ қойдым. Осыны күткендей ол да бірден, сіз де анаңызға ұқсайды екенсіз, деді. Ол тағы да сөйлеуге тырысып еді. Мен тағы да, жоқ, мен анама ұқсамағанмын, дедім сөзін бөліп. Шамалы үнсіздіктен соң ол орнынан тұрып, өкінішті, деді де есікті сыртынан жауып шығып кетті. Одан кейін бөлмеге ешкім кірген жоқ. Шамалы уақыттан соң ағам мен жеңгем қуып келді. Сәбиттің сөзінен соң ба, арада онша дау болған жоқ. Жеңгем өз қалауымды сұрап, келіспеген соң мені үйге алып кетті. Әлі есімде, кетіп бара жатқанда барлығына бір қарап шықтым. Бағанағы ойын сауық пен көңіл күй жоқ ешкімде. Сәбит те терезеден сыртқа қарап ой үстінде тұр. Анасы мен әкесі анадай жерде үнсіз жерге қарап отыр. Мен үшін қуаныш, өзгелер үшін қайғы. Болған оқиғаны көп ұзамай ұмытып кеттім. Суықты күндеріме қайта оралып, ештеңе болмағандай өмір сүре бердім. Анам кейін Сәбит туралы бәрін айтып берді. Расында жаман бала емес екен. Шынында жұмысындағыларға сыйлы екен, кішіпейіл, мәдениетті, жұмысына ықтиятты. Керек десеңіз, жұмысындағы біраз қыздың арманы да болып үлгеріпті. Жеңгеммен жасты екен, бақуатты да тұрады екен. Әлгі қымбат көлік өзінікі екен, таза еңбегімен алған. Жалпы анам ол жігітке қарсы болмапты. Жеңгеме келісіп отырып қалсын деп айтып жіберген екен. Кейінірек ол туралы да анам айтып жүрді. Мен отырмаған соң басқа өзімен қатар қызды алыпты. Келіншегі жеңгеммен қатар оқыған қыз екен. Сосын жұмыстан шығып кәсіпкерлікпен айналысып кетіпті. Анамның сол жігіт туралы айтқанынан аздаған өкініш байқайтынмын. Бірақ анамның осы айтқандары мен үшін еш қызықтырмайтын. Не үшін қызықтыру керек, бірақ уақыт келіп қалаға оқуыма қайттым. Бірақ болған оқиғаны сүйіктіме айтпаған едім. Алдында айтып жеткізе алмайтын сағынышы сол екен. Тіпті қалаға келген соң бір апта бойы тұтқасын көтермей қойды. Бір аптадан соң бірақ кездестік. Сол кезде барып мен оған басымнан өткенді түгел айтып бердім. Алғашында үндемеген еді. Кейінірек осы туралы айтып қоймай қойды. Сылтауы болды сол оқиға. Қит етсе сол оқиғаны алға тартатын болды. Біртүрлі күмәнді сұрақтар қояды. Менімен айырылысып кету үшін істейтін сияқты осының барлығын. Расында, ұзақ уақытқа бармадық. Ақыры жөнімізбен кеттік. Кейінірек бір құрбымнан естідім. Мен жазғы демалыста жүргенде сүйіктім деп жүрген азаматым бір қызды бүлдіріп қойыпты. Сол қызға үйленуге тура келген соң, менімен айырылысудың осындай қырын ойлап тауыпты. Әрине, ұшайын деп тұрған бүркітті артынан түртіп үркітті болған екен. Осы өмірімдегі шым-шытырықтан соң оқудан басқа ештеңе алаңдатпай кетті. Оқуымды аман есен бітіріп, қалада жұмыс табылмаған соң ауылға келдім. Анамның қасына жұмысқа орналасып, сол жерде тәжірибе жинақтадым. Кейде сол жерден Сәбитті көріп қалатындай болып жүруші едім. Шынымды айтсам, көріп қалғым келетін, оның қазір қандай болғанын көргім келетін. Онымен сөйлесіп қалғым келетін. Оның сол кездегі сабырлы жүзі көз алдымнан кетпейтін. Кейде мен соны сағынып жүрген жоқпын ба деген ой келетін. Сосын қайдағы сағыныш?
оны танымайсың да ғой, дейтінмін өзімді алдап. Бірақ шындығында сағынатын сияқтымын. Бір күні жұмыстан кеш шығып қалдық. Анам екеуміз қолтықтасып, үйге асығып келеміз. Жұмыс негізі аудан орталығында еді. Шамамен 2 сағаттық жер, сондықтан жол-жөнекей көлік ұстап қайтатынбыз. Артымызға жалтақтап қоямыз. Көліктің де ыңғайы көрінбейтін сияқты. Дала қараңғыланып барады. Анам екеуміз бір-бірімізге қарап қоямыз. Біраз жүргеннен соң барып, артымыздан жарық түсті. Анық көліктің жарығы. Анама: "Мына көлікті қалайда тоқтатып алуымыз керек. Болмаса бүгін үйге жете алмаймыз" дедім. Анам да үнсіз келісті. Көлік жақындаған тұста екі қолымды бірдей көтеріп көлбеңдеп алдына жүгіріп шықтым. Жетер-жетпес ол да кілт тоқтады. Қуанып барып есігін ашып, жалынышты түрмен: "Бізді жеткізіп тастайсыз ба?" дедім. Ентігімді баса алмай, өзіме таңырқай қараған жігітті енді таныдым. О, Аллам, бұл Сәбит қой. Маған да солай көрінді ма, әлде расында солай ма? Бұл жолы Сәбитті басқаша көрдім. Сұңғақ бойлы, қыр мұрынды, қара торы келген, жүзі сұлуланып кеткен. Баяғыда мен көрген Сәбит емес, басқа. Айтып жеткізу қиын. Ол бізді жеткізіп тастады. Үйге жеткенше анам екеу әңгімелесіп өткенді қозғап келді. Ол мені алып қашқаны үшін анамнан ұялыңқырап келетін сияқты. Үздік-үздік маған қарап қояды. Ақырын ғана айнасынан. Ал мен одан көз алмай келемін. Айтуы бойынша қазір егіз ұлдары бар. Сол біздің ауылға жұбайын алып кетуге келе жатыр екен. Жұбайы төркіндетіп қыдырып кеткен екен. Бақытты екені байқалады. Отбасын айтқан сайын көздері жанып тұрады. Оны аңғару қиын емес еді. Отбасын айтқан кезде ішімнен бір шамалы қызғаныш сезіп қаламын. Бірақ сыртқа еш білдірмедім. Сол кездесу маған қатты әсер етті. Иә, мен Сәбитті ұнатып қалған сияқтымын. Сияқты емес, шынымен солай. Бір көрсем деген арманым осыған жетелеген екен ғой. Кейде бұл мүмкін емес сияқты көрінеді, бірақ осылай болып жатыр ғой. Не ойларымды білмеймін. Ойым астан-кестен болып кетті. Ешкімге ашылып айта алмаймын. Ішімнен тұншығып барамын. Таң қаламын өз-өзіме. Мүмкін емес бұлай болуы. Кейін тағы көрдім Сәбитті. Біздің жұмысқа бір жұмыстармен келген екен. Екеуміз бұл жолы көп сөйлесіп қалдық. Өткенді айтып күлісіп алдық. Бетіне қарап сыр бермегеніммен ішімнен өкініш өртеп барады. Арамыз алшақ тұрғанымен құшақтап алғым келіп барады. Бірақ кедергі көп. Өткеніме орала алмасымды білемін. Ғашықтық деген осы екен ғой деймін. Оны кінәлаймын бәріне. Бәлкім алып қашпай жай танысуға тырысқанда бұлай болмас па еді. Енді міне осы екінші рет көргеннен соң тағы да көре бергім келеді. Қасына тұрып, сағынамын. Оған барлығын айтып салғым келеді. Бірақ жалған намыс бермейді ғой. Сағынамын оны, сүйемін, ғашықпын оған. Бірақ бұл жолы да өзгеріссіз тарастық. Көп уақыт өтпей тәжірибемді шыңдап қалаға қайта оралдым. Алматы мені баяғыдай қарсы алмаған сияқты. Ғашық жан жат секілді ғой оған. Бәлкім ұмытармын. Басқаны жолықтырармын деймін, бірақ керісінше ауылға кетіп қалғым келеді. Барсам Сәбитпен бақытты болып кететін сияқтымын. Сағынамын. Көрсем деймін. Тым болмаса түсіме енсе деймін. О, тоба, бұл не деген сөз? Өкінемін. Қатты өкінемін. Оған жар болмағаным үшін емес, оны қайта көргенім үшін өкінемін. Ғашық болғаным үшін өкінемін. Екі көзім жасқа толып тереземнің арғы жағындағы Алматыға, табиғатқа, түнгі көшеге сыр айтып тұрмын. Көңілсіз түнгі Алматы. Менің мұңыма жылап тұрған секілді, әлем жылап тұрған секілді.